композитор, күйші, дирижер, Қазақстанның қалық қаһарманы Нұрғиса Тілендиев, Алматы облысы Іле ауданы Шелгемер, қазіргі Нұрғиса Тілендиев ауылында дүниеге келген. Күйден алау жақтыратын Нұрғиса, ойды көзбен бақтыратын Нұрғиса, шабынғалы тұрған долы барысты маужыратып сап тиятын Нұрғиса, бозторғайға тіл қататын Нұрғиса, жұлдызды да жырлататын Нұрғиса, бұлбұл құстың аңқит аузын аштырып, сиқыр сазын тыңдататын Нұрғиса. Мұзафар Әлімбаев, бүгінгі бағдарламада Қазақстанның халық артисі, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстанның халық қаһарманы, күйші, композитор, дирижер Нұрғиса Тілендиевті еске аламыз. Студия қонағы актриса, композитор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген артисі Дариға Тілендікеліні. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Біздің осы студияда сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Қош келдік. Нұрғиса ағамыздың 500-ден астам музыкалық шығармалары бар дейді. Соның жанр туралы айтып беріңізші. Нұрағаның өзінің бар кезінде үш кітабы шықты. Жан Сәулем бірінші шығарған кітабы, Құстар әні, Алатау. Бұл үш кітапқа да оқысының әндері кірген. Әндері, патриоттық әндері көп. Махаббат. Оқысының енді әндерінің өзі бір-біріне ұқсамайды. Әкеме деген әндері қандай, кезінде Шәмші ана туралы жырын шығарғанда Нұрекен айтты, мен анама ән шығара алмадым, Шәмші анасына ән шығарыпты, а мен әкеме шығардым. Жас едім өмірдер күн ойламаған, күн ертең не боларын ойламаған. Шарықтап кетсем далас қанаттағып, өзіңдей қамқор адам қайда маған. Шарықтап кетсем далас қанаттағып, өзіңдей қамқор адам қайда маған. Мысал үшін сол кезде бір керемет биге музыка жазған ғой. Талпақова деген биші бар еді ғой, сол орындады. Ол сондай бір керемет би болып шықты. Қожамияр екеуі Алтын таулар деген опера жазған. Ол кезінде қойылған. Сонан кейін балет жазды Нұрған. Балет «Достық жолы». «Достық жолын» Қытайдың режиссері келіп қойған бізге, оперн театрға. Сонан кейін ол Қытайда қойылған. Кейін бір операны қолына алған, сол уақытта кинода шықты, киноға да шақырады, неге де театрға да шақырады, музыка жазыңыз аға деп, содан қол тимей кеткен. Сол операны аяқтай алмай кеткен. Өкінішті екен. Дариға апай, Нұрғыс ағамызды біз күйші, композитор, дирижер деп үш қырынан да танимыз. Қай қыры сізге жақын? Үшеуі де жақын. Өйткені Нұрағам Мәскеуде дирижерлікті оқыған. А оғысы композиторлықты оқымаған. Ән шығару өз-өзінен келген оғысыге. Өте талантты адам ғой енді. Менімше жақсы композитор болу үшін жақсы орындаушы болу керек. Сосын жақсы дирижер болу керек. Енді барлық композиторда дирижер бола бермейді. А бірақ мақсатта мынау композитор деген ол енді музыкант болу керек жақсы. Әпсі ұят болады. Бізде өзі жасыратты жоқ кейбір композиторларымыз бар. Ол қазір баяғыда. Олар оқыған жоқ, жасы келгенін кейін оқыды, оларға кешірімді. Ал қазіргі жастарға ол кешірімсіз. Сондықтан үш нәрсені бөлуге ешкімнің қақысы жоқ. Мен өзім сол үшеуінде сүйемін, сонымен өлетін шығармын. Алғашқы әні студенттер. Ол бірнеше әндер шыққан соны, Омарова Жамал апа, ой, мынау әндерін керемет екен деп бірінші орындаған сол кісі. Жүректер жылы тегер жанға жақын, құшын
Сонан кейін ән шығара бастаған бұл кісі. Бір күні қонақта отыр едім дейді. Ұлай қолпаштайды ғой енді. Ән сүйір қалық тыш отырсын ба? Нұраға әніңіз орындаңыз, е болмаса күй орындап беріңіз дейді. Күй орындайды да күй сандыққа барып отыра бергенімді дейді. Ойнап-ойнап жаңағы бір сыңғырла бір ән шыға бастады дейді. Содан бұл кең дала деген ән. Мен өзім мектепте жүргенде кең даланы айтатынмын. Кең даланың өлеңін жаңағы Байқожайып деген аға бар екен. Оперный театрда істейді екен. Сонда бұлай қалжыңдап айтатын. Әуесқой композитор, өзін әуесқой дейді. Әуесқой композитор, әуесқой ақын. Сол кісіге айтыпты, аға мына әнге сіз сөз жазып беріңіз деп. Сөзі тамаша. Нұрағаның өзі ән айтушы меді? Нұрағаң ән айтпайтын. Бірақ та әнді қалай айтатынды жаңағы әншілерге түсіндіріп жатқанын көрдім. Қандай қызығы? Бақыт Әшімі ба, Нұрғали Нүсіпжанов сол уақытта айтатын. Оперный певецтер, жай әншілер домбырамен айтқанда, мына әнді осылай айтасың, былай айтасың, былай айтасың деп тұрып, өзінің жанынан шыққан ғой енді жүрегінен. Әркімнің өзінің жүрегінен шыққан ән, ол өзі біледі соның тетіктерін. Күйшілікке келуге бірден бір әсер еткен Ахмет Жұбан. Иә. Бұл кісілер Нұрағаң әке-шешесіменен вокзалдың қасында тұрады. Олар оның алдында ауылда тұрған. Қазір ауылдың атын Нұрағаңа берді ғой. Шелігемер ауылы. Өзің білетін. Иә. Сонда жаңағы безілдетіп үйдің төбесінде бір бала домбыран ойнап отыр дейді. Сол кезде пойыздан жаңағы Ахмет аға шығады ғой. Жағалап кел жатса, тура сол мына оң жағында бір безілдетіп бір домбыр ойнап отыр дейді. Бұлай қарайды аға, қарайды дағы кім болды екен, мен барып көрейінші деп жағалап келіп жаңағы үйге келеді. Келсе бір құлағы қалқайған сары бала домбыран безілдетіп отыр дейді. Бірінші менің енді ұстазым осы өнерге алып келген 5 жасымнан оқытып. Ол Ахмет Жұбан, академик. Қазір осы концерттің аяғында көрсетемін. Сол ақағының 37 жылғы берген домбырасы мен қолында. Сіздердің көріп жүрген киноларыңыздың барлық музыкасында домбыр ойналады. Сол домбыраның бар, сол домбырамен мен өзім ойнаймын. Демек, ұстазым жаман болмаған болу керек. 1937 жылы Ахмет Жұбанов сыйлаған домбыраның аты Дариға домбыра екен. Ол қайда қазір? Ол музейде қазір. 37 жылы Ахмет Жұбанов марқұмның сыйлаған домбырасы. Бүгін сіздерге көрсетіп алып келдім. Thank you.
керемет домбыралар жасалынды, біріне қараған жоқ. Тек қана Ахмет ағаның берген домбырасы маған Дариға. Оның атын Дариға қойды. Дариға домбыра. Одан басқа Қызбеке музыка жазғанда бір үлкен домбырасы бар еді. Оны Сұлтан домбыра деді. Иә, Сұлтан домбыра деп Ходжиков Сұлтан ағаның атын берді. Композитордың көптеген әндеріне өлең жазған ақын Тұманбай Молдағали былай дейді. Нұрғиса Тілендиев музыка аспаптарының бәрінде еркін ойнайды. Әсіресе ол домбыра тартқанда ғайыптан бір сиқыр ұшып келіп, сені арбап алғандай өзіңді өзің ұмытасың дейді. Көптеген әндердің жазылуына өзіңіз куә болдыңыз ғой. Үйде ән шығып жатқан кезде қандай көңіл күйде болушы дағамыз? Ой, ол ән шығу деген мына поэзия, ән шығу деген ол адам өзін өзі қасындағылар бәрін ұмытып кетеді. Тек қана сол музыкада болады есіл дерті. Ән шығып келе жатқанның өзі бір керемет. Нұраған аспапқа отырып, бір нәрсе жазатын кезде біз дымымыз шығармаймыз. Балалар жақын жоламайды, өзінің кабинетінде отырады, бітіргеннен кейін бар өзі шығады. Бітті деп. Ағамыздың қайраткерлігі туралы не айтасыз? Нұрағаның энергиясы көп, сондай ақ көңіл, сондай алғыр адам еді ғой. Осы телевидение, радио, театр, кино Нұрағаның бәрінде араласып жүрді ғой енді. Кино болса музыка жазу керек, спектакльдерге музыка, мына жерде хабарға шақырып жатады. Егеменді алу деген ойға тиген жоқ. Біріншіден 70 жыл деп отырмыз. 70 жылдың ішінде біз не көрмедік? Рас, білім алдық. Қай жағынан болмасын. Барлық салалардан білім алдық.
мына Қызжібек фильмінде айтады ғой, анау Алтайдан бастап Еділге дейін ұлан байтақ жеріміз бар, сол жерге сыймай жүрген жоқпыз, сыйсанмай жүрміз дейді. Демек қазақ халқының өзі 8 миллион болса, бір кезде 14 миллион болған екен. Ал соның барлығын 30-жылдары 3-4 миллион қырып алдық алашөкеңнің арқасында. Ол да партияның өзінің саясаты болу керек елімше. Екінші отан соғысында да қырып алдық. Үшінші репрессияда көптеген атақты ақындарымыз бен жазушыларымыз, ғалымдарымыз Сәтбаеваға бастаған барлығы қуғын сүргінге жолығып, Ахмет Жұбановтан бастап музыкадан, оның ағасы Құдайбергеннен бастап, сонау Сәкен Сейфуллин ағадан бастап, Ілияс Жансүгіровтен бастап, енді бәрін айта берсең, тіптен қазақ баласының мына мәдениетке, өнерге керекті ең таңдамалы адамдарының бәрін құртып жіберу деген бұл жауыздық қой. Бір шаршағанды білмейтін. Үйде қандай болды? Үйде де сондай. Үйде іші пісіп бара жатса, бәрін шақырып алады. Келіндер біздің үйге, дақан қазір тамақ пісіреді, ет асайын деп жатыр, келіндер шай ішеміз, ет жейміз, келіндер де бәрін шақырып алады. Тамақ жайына қалады, Нұрғиса, біз сенің музыкаңды сағындық. Ойнашы, ана үйге барса да ойнатады, домбыраны алып жүреді. Құйсандық бар, солақай тартады, оң қолымен жазады, бәрін оң қолымен істейді, тек қана домбыраны солақай тартады. Нұраға қандай ақындармен тығыз жұмыс істеді? Айтам, Мұзафар аға екеуі де көп жұмыс істеді. Жансәулемнің сөзін жазған. Нұтфолла емес бар? Нұтфолла аға, Яша Кенов, Нұрсұлтан Әлім Құлып, Алатаудың өлеңін жазған. Көркіңе сөз жетпес, басыңнан қар кетпес, өзіңе қау жетпес. Өмірің күлді, өмірің жырлы, жадырға жайдарлың. Өмірің күлді, өмірің жырлы, атыңнан аймалдың. Тұманбай Молдағалиев. Хамит Ерғалиев. Хамит аға, Ерғалиев. Бұрын жазған адамдар сол. Сағи Жиенбаев. Мұқағали Мақатаев. Мұқағали кейін жазды ғой. Жасыра, жасыл кілем өрнектеген туған жерге тарих.
хай, шер жетпеген сар жайлауым. Кең ол кем, әлдейдей бір сен деп келем, маңсап келем сағынам, шөлдіп келем сар жайлауым. Саумал бұлақ баулайдарым, салқын самал баурайларым, саялаған де туған жер, сағындырған сар жайлауым. Бұл кісі өте кіші пейіл. Мына жасы асқан аталарды жақсы көретін. Кішкентай балаларды жақсы көретін. Тура жүр деп осы өзінің жаңағы өсиетін, өзінің ақылын айтып отыратын. Құдайға шүкір жаман болған жоқ. Біздің өмірімізде, өнерімізде, істеп жүрген еңбектерімізде бәрі халықтың арқасында. Екінші дин зұқыра болатын болса, бұл енді Димаш аға мен зұқыра жеңгемнің атынан қойылған ат. Оның енді болашағы қалды әлі. Әлі кішкентай ғой, төртінші класқа қойды. Құдай бұйырса, әлі алда күтетініміз көп. Сағамыздың ең үлкен еңбегі отырар саз оркестрінің құрылуы. Көп уақытысы соған кетті. Өнер деген адамға жан таптырмай. Күй, ән шықпаса қалай болады. Ал енді соны шығара жүріп, мынандай үлкен коллективті құру деген 60 адамнан аса, сондай жақсы музыканттарды ұйымдастыру несі де бұғысы де өте шебер. Алла, қасиет берген Алла Тағала. Ол қазақ деген халыққа осындай керемет оркестр қалдыру оның ойы. Оркестрдің репертуары өзгерді ме? Жоқ, репертуары өзгермейді. Ол Нұрағаң салып берген Сара жол сол келе жатыр қазір. Біздің отырар саз оркестрі бұл өзінің жол алысы, соны сөнгөй бағыты басқа. Біздің міндетіміз мынау инструменттер қазіргі мынау аспаптарды, музыкалық аспаптарды қалай жерден қазып қорғылып алатын болсақ, соғырылып біз әндерді де ескі қалған, мұт қалған, атамамыздан қалған дүниелерді еске салу, соны алып келу. Сіздердің алдарыңызға салу. Нұрағаның халыққа арнаған ән күйі. Репертуардан ол ешқашан түспейді. Нұрағаң айтатын, халықтан артық ешкім жоқ. Менің шығармамның барлығы халыққа арналады. Оркестр сол шырқау шегінде әлі. Ешқандай іштеңені жақсартудың қажеті жоқ. Нұраға оны қойып кетті орнына. Сол оркестр міне енді 100 жыл жасауы мүмкін. Қайран менің жүрегім, жас жүрегім. Жатып едің бір кезде, тасқын едің. Жастық дәурен. Өмірге
өлімге де философиялық көзбен қараған сияқты. Тура айтасың. Құстар әнімен мені шығарып салыңдар, жыламаңдар деді ғой. Иә. Yeah. Отырар сазына айтты ғой, балалары ғой еді. Оркестр түгелімен барды, басында Нұрағаны қояйын деп жатқанда, шығарғанда аяғына дейін ойнады. Майгүл құстар әнін айтты. Бәріміз қосылып құстар әнін айтамыз. Бәріміз қосыламыз. Бірақ маған қараңыздар, біреуіңіз былай кетіп, біреуіңіз былай кетуге болмайды. Тек менімен ғана жүресіздер. Жарықтықты ұмытылатын адам емес қой. Қандай талант, Құдай Алла Тағала талантты үйіп берген. Мысалы үшін, енді еңбектерін бүткіл халық біледі, халық пір тұтады, оның бәріне аруағы риза шығар, халық әлі ұмытқан жоқ, әндері, күйлері ұшқандай неден қалған жоқ, мінекей бізбен бірге келе жатыр. Халқым жақсы өмір сүрсінші деп тілеп кеткен адам. Нұраған өлемін ау деп өкінбеген адам. Ешқашан мойымаған адам. Өзің білесің ғой енді. Жарқырап келіп, жарқырап жүріп, жарқырап кетті дейді. Иә, жарқырап кетті. Рахмет әңгімеңізге. Бауырыңның бір айтқанын құптағың, ән мен өлең бірге туған жұп қаным. Жер мен көктей сөздерінің арасы баламсың, данамсың, ұқпадым. Жүрек менің пайғамбарым, ұлықпаным, содан менің бектерге шыққаным, ұқпағаным, көп бойыңда нұраға қайталанбас құбылысың ұққаным. Қадыр Мырзалы. Қазақтың біртуар ұлдарының бірі, дәулескер күші, керемет композитор, дарынды дирижер Нұрғиса Тілендиевті біз ешқашан ұмытпаймыз.